Көріпкелге емшіге бару, бал аштыруға бола ма? Көріпкелмін, бал ашамын, ғайыпты айтамын деп жүрген адамдар Алланың әміріне қарсы шығады. Өйткені пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассалам былай дейді: кімде-кім көріпкелге баратын болса және оның сөзіне сенетін болса, ол адам Аллаға және оның елшісіне, дініне қарсы шыққанмен тең дейді. Қазақ айтады ғой: Құдайдан қорықпаған ғана құмалақ тартады дейді. Көріпкелдердің өзіне келген адамдар жайында толық мәліметтің білуі осы жындардың көмегі арқылы бұл жерде. Кей кезде бұл көріпкелдердің айтқандары рас болып келеді. Бұны олардың жындармен байланыста болғанымен түсіндіруге болады. Оған баратын адамдардың әлі де ғайыпты тек қана Алла ғана біледі деген қағидаға келісе алмай жүрген адамдар, әр нәрседен өзінің жолын іздеп жүрген адам деп қана түсінеміз бұл жерде. Пайғамбарымыз айтады: кімде-кім балгерге баратын болса, оған сенетін болса, ол адамның 40 күн бойы намазы және дұғасы қабыл болмайды дейді. Демек, Алла тағалаға жақындайтын есіктердің барлығы жабылады деген сөз.